Сәлеметсіздер ме? Осы видеода мен 9-шы сыныптың аудандық кезеңінің олимпиадасының есептерінің шешімін көрсететін боламын. Ал ендеше бастайық. Бірінші есеп мынадай. Екі тасты әртүрлі нүктелерден бір мезгілде лақтырады. Бірінші тас горизонталь алаңнан көкжиекке альфа бұрыш жасай және бастапқы v1 жылдамдықпен қозғалысын бастайды дейді. Яғни бірінші қозғалыстың суретін салсақ, мысалы бірінші денені бізде көкжиекке бұрыш жасай альфа бұрышпен v1 жылдамдықпен лақтырады. Оның оң жағында горизонталь бойынша L қашықтықта, яғни мына жақта бізде L қашықтықта екінші дене бар, және ол 3L биіктікте екінші тас қозғалысын бастайды дейді. Яғни мына жерде L қашықтықта 3L деген биіктікте екінші тас бар. Екінші тасты бастапқы V2 жылдамдықпен вертикаль төмен қарай лақтырады дейді. Яғни оның бастапқы жылдамдығы тік төмен бағытталған V2. Біршама уақыт өткеннен кейін екі тастың траекториялар қиылысып, олар соқтығысады. Яғни былай ұшып келеді, екінші дене төмен түседі. Примерно осы нүктеде екеуі не істейді? Соқтығысады. Бірінші тас 10 метр секунд жылдамдықпен көкжиекке альфа 45 градус бұрыш жасай лақтырылған болса, екінші тастың бастапқы жылдамдығын анықтаңыз дейді. Бірінші мен екеуінің кездесетін биіктігін h деп алайын. Сонда бірінші тасқа қатысты қозғалыс теңдеуін жазсақ. Сонда h тең болады бастапқы жылдамдығы v1 көбейтілген синус альфа көбейтілген t минус gt квадрат бөлінген 2. Бұл вертикаль бағыт бойынша қозғалыс теңдеуін жаздық. Енді горизонталь бағыт бойынша ол L қашықтық жүреді. Бастапқы жылдамдығы v1 біз косинус альфаны аламыз, көбейтеміз t-ға. Енді екінші тасқа қатысты қозғалыс теңдеуін жазайық. Екінші тас енді бізде тек қана вертикаль бағытта қозғалады. Сол себепті оның жүріп өткен биіктігін қалай табамыз? Суреттен көріп тұрғанымыздай мына биіктікті аламыз. Бұны мен үлкен h деп алайын. Суреттен көріп тұрғандай үлкен h табу үшін мен не істеймін? Жалпы 3L биіктіктен азайтамын h биіктікті. Енді осыған екінші тасқа байланысты қозғалыс теңдеуін жазсақ, сонда h тең болады бастапқы жылдамдығы v2 көбейтілген t, ол тік төмен қозғалады, сол себепті плюс аламыз. gt квадрат бөлінген 2. Ал енді осы 4 теңдеуді шешейік. Ол үшін мен соңғы 3-ші және 4-ші теңдеуді орнына қоятын болсақ, сонда былай болады. 3L минус h. H-тың орнына v1 синус альфа көбейтілген t қоям, минус gt квадрат бөлу 2. Бұл тең болады v2t плюс gt квадрат бөлу 2-ге. Енді бізге уақыт белгісіз. Уақытты мен екінші теңдеуден тауып аламын. Сонда менде уақыт неге тең? T тең болады L бөлінген v1 косинус альфа. Енді уақыттың орнына осы мәндерді апарып қояйық. Келесі бетке жазайын. Енді мына жағдайда мен v1 синус альфа t-ны оң жаққа, gt квадратты оң жаққа жіберейін. Сонда теңдеудің сол жағында менде 3L қалады. 3L тең болады. Оң жағында бізде v2t, t-ны жақшан сыртына шығарып жіберейін. Плюс не болады? v1 синус альфа болады. Плюс v1 синус альфа. Жақшан сыртында t. Плюс gt квадрат бөлу 2 және де плюс gt квадрат бөлу 2. Дұрыс жазды ма? Бір қарап жүрейік. 3L минус h. Мұнда кешірім сұрайым. Мына жерде бізде минус h қой. Ал h бізде мына жерде gt квадраттың алдында минус бар, сонда 2 минус плюс болады екен. Мына жерде сонда бізде gt квадраттар қысқарып кетеді екен. gt квадрат бөлу 2, екі жағында да
плюс болғандықтан қысқарып кетті. Онда менде мынандай болады. Яғни мына жерде жт квадрат бөлу 2 жоқ. Өйткені қысқарып кетті. Енді т-ның орнына мәні апарып қойдым. Сонда 3L тең болады V2 плюс V1 синус альфа. Уақыттың орнына біз L бөлінген V1 косинус альфаны қоямыз. Так, енді осы жерден көріп тұрғанымызда L мен L қысқарып кетеді екен. Сонда V1 косинус альфа сол жаққа өтеді. Сонда 3 V1 косинус альфа тең болады V2 плюс V2 плюс V1 синус альфа. Есептің шартында альфа 45 градус, косинус 45 пен синус 45 екеуі тең, және V1 бізде 10 метр секунд. Орнына қояйық. Сонда 3 көбейтілген 10 көбейтілген түбір асты 2 бөлу 2 минус V1 синус альфа 10 көбейтілген түбір асты 2 бөлу 2 тең V2-ге. Так, осы жерден 10 мен 2-ні қысқартсақ болады. 5, мұнда да 5. Так, 15 түбір асты 2 минус 5 түбір асты 2. Сонда 10 түбір асты 2 тең болады V2-ге. Сонда енді түбір асты 2 дегеніміз 1,4. Сонда V2 тең болады 14,1 метр секунд болады. Құрметті физика пәні мұғалімдері, егер сіз оқушыны олимпиадаға қалай дайындаймын, қандай есептер шығартамын, тақырыпты қалай түсіндіремін деп қиналып жүрсеңіз, онда мен сіздерге мынандай олимпиадалық физика кітабын ұсынар едім. Бұл кітаптың ерекшелігі неде? Яғни әр тақырыпқа арналған видео сабақ бар. Және әр тақырыпқа деңгейлік есептер берілген, және ең маңыздысы әр есептің шығару жолы видео форматта көрсетілген. Яғни осы кітаптағы QR кодты сканерлеу арқылы сіз видео сабақты және есептердің шешімін көре аласыз. Және де осы кітаптың соңында өткен жылдардағы аудандық, облыстық олимпиадалардың есептері берілген, және осы есептердің шығару жолы видео форматпен көрсетілген. Осы кітаптағы барлық есепті шығарған оқушы республикалық олимпиадада орын алатынына сеніммен айта аламын. Екінші есеп шығарайық. Енді есептің шартын барлығын оқымай қойын. Бұл жерде екінші дене суреті көрсетіп тұрғанда төмен қарай құлайды. Белгілі бір биіктікке келген соң не істейді? Жіп бізде тартылады. Бастапқыда жіп бізде бос болып тұрады. Белгілі бір биіктікке келген соң жіп тартылады. Кейін тартылады, белгілі бір H2 деген биіктікке келгенде тоқтады деп алайық. Енді осыған қатысты энергияның сақталу заңын жазайық. Сонда екінші дененің бастапқыдағы потенциалдық энергиясы неге тең? M2G. Жерден бастап санаймыз биіктікті. Сонда мына биіктік бізде неге тең? Суреттен көріп тұрғанымызда мынау биіктік бізде L2, ал төменгі жағы бізде L1. Сонда жалпы биіктігі жерден санағанда L2 плюс L1 болады. Тең болады. Белгілі бір уақыттан кейін тоқтады. Тоқтаған кезде жерден биіктігі M2G H2 болсын. Ал бірінші дене бізде белгілі бір биіктікке көтерілсін, оны H1 деп алайық. Сонда оның потенциалдық энергиясы M1G H1 болады. Так, енді бұл жерден бізде H2-де H1-де белгісіз. Оны қалай тапсақ болады? Жіп бізде созылмайды, яғни пружина сияқты емес, резина сияқты емес. Созылмайтын болса, онда қалай болады? Мысалы, сол жақта жіптің ұзындығын жерге дейінгі ұзындығын алайық. Сонда оның ұзындығы неге тең болады бізде? Так, L2. Кейін оң жағы H1 деген биіктікке көтерілсе, сол жағы да H1 деген биіктікке түседі. Сәйкесінше бастапқы ұзындығы L2 болды, кейін H1 деген биіктікке түсті. Және жерге дейінгі қашықтық бізде H2-ге тең, плюс H2. Ал оң жағындағы жіптің ұзындығы неге тең болды бізде? L1-ге тең болды. Суреттен көріп тұрғанымыздай, мына биіктік бізде L1-ге тең. Енді осы екі жүйені шешсек, сонда бізде биіктік шығады. Яғни бізге екінші білікше тоқтайтын биіктікті табу керек. Ол үшін мен мына жерден H1-ді тауып алайын. Сонда H1 тең болады L1 минус L2
минус h2. Енді бірінші теңдеудегі h1-ның орнына қоямыз. Мына жерде g-ді қысқартып жіберсек болады. Сонда былай болады. m2 L2 плюс L1 тең m2 h2 плюс m1 h1. Жақшаны ашам m1 L1 минус m1 L2 и минус m1 h2. Так, m1 L1 m1 L2-ні сол жаққа өткізіп жіберем. Сонда былай болады. m2 L2 плюс m2 L1 минус m1 L1 плюс m1 L2. Тең болады. h2-ні жақшаны сыртына шығарсақ, m2 минус m1 болады. Так. Осы жерден L1-ді жақшаны сыртына шықса, m2 минус m1, m1 плюс m2 болады. Келесі бетке жазайын. Сонда h2 менде тең болады. L1-ді жақшаны сыртына шығарсақ, мына жерде L1 m2. Сонда m1 минус m2 ма? m2 минус m1. m2 минус m1 плюс L2-ні жақшаны сыртына шығарсақ, m2 плюс m1. И бөлінген m2 минус m1. Яғни екінші жүктің тоқтайтын биіктігі осыған тең болды. Так, енді бізге келесі тоқтағанға дейінгі уақытты табу керек. Енді уақытты қалай табамыз? Ол үшін бірінші қозғалысты қарастырайық. Екінші дене құлайды. Яғни жіп қатты созылғанға дейінгі жүретін қашықтығы неге тең? Ол L2 қашықтық бірінші құлайды, кейін тағы да жіп созылу үшін тағы L2 жүру керек. Сонда оның жалпы құлайтын уақыты, еркін құлайтын уақыты h неге тең болады? 2L2-ге тең. 2L2. Осы жердің уақытын тапсақ болады. Яғни бізде еркін құлаған кезде уақытты қалай табамыз? h тең болады gt квадрат бөлінген 2-ге тең. Сәйкесінше осы жерден t тең болады түбір астында 2h бөлінген g. Сәйкесінше h-тың орнына мәндерін апарып қоямын. Сонда 2 h дегенімізде 2L2 бөлінген g. Сонда түбір астында 4L2 бөлінген g-ға тең болды. Енді келесі арғары қозғалыс енді сәл күрделенеді. Енді жіп тартылады. Жіп тартылған соң не істейді? Бұл енді кәдімгі блок арқылы асылған екі жүктің қозғалысы болады. Яғни мынау бізде блок болсын. Мынау бізде m2, мынау бізде m1. Енді осыған әсер ететін күштерді салайық. Біз енді қазір осы енді блокқа ілінген екі жүктің қозғалысын біз Ньютон екінші заңы арқылы анықтаймыз. Ол үшін күштерді қарастырайық. Жоғары қарай жіптің керілу күші, төмен қарай m1g әсер етеді. Жоғары қарай жіптің керілу күші, төмен қарай m2g әсер етеді. Енді бұл жерде бастапқы жылдамдық болғандықтан бізде не болады? Үдеу негізі кер бағытта болады. Яғни бізде үдеу негізі бастапқы жылдамдық болғандықтан ол не істейді? Кемел қозғалыс болады. Яғни бастапқы жылдамдық жоғары болады, кейін біраз уақыттан кейін ең соңында тоқтайды. Сол кезде үдеуді қарастырсақ, яғни оң жағындағы денені қарастырсақ, m1g минус t тең болады m1 аға. Екінші денені қарастырсақ, жоғары қарай t, төмен қарай m2g әсер етеді. Тең m2 аға. Енді осы екі теңдерді бір-біріне қосып жіберейік. Сонда m1g минус m2g тең болады m1 плюс m2 аға тең. Осы жерден үдеуді тауып алды. А тең болады m1 минус m2 g бөлінген m1 плюс m2. Бұл үдеудің бағыты қалай қарай болады? Жоғары қарай болады. Бастапқы жылдамдығы бар, ол төмен қарай болады. Енді жүктің бастапқы жылдамдығын табайық. Оны қалай табамыз? Еркін құлады, дәл соқтығысар алдындағы жылдамдығын тапсақ, сонда бізде оны қалай табамыз? v квадрат тең болады 2gh-ға тең. Сәйкесінше v квадрат тең 2g, h дегеніміз 2L2-ге тең болды, 4gL2-ге тең болды. Яғни v тең түбір астында
4Gl2. Мына V0 деп алайық. V0 деген жаңағы екінші дененің жіп енді созылатынға дейінгі бастапқы жылдамдығы. Кейін не болады? Онда бірден жіпті төмен тартады, бірінші дене жоғары көтеріледі. Осы кезде бұның жылдамдығы күрт өзгереді. Себебі бірінші дене оны төмен тартады ғой. Сол себепті бұл жерде біз импульстың сақталу заңын жазамыз. Яғни m2 v0 біраз уақыттан кейін екеуі енді жіп созылмайтын болғандықтан жылдамдығы бірдей болады. Ол m1 плюс m2. Екеуінің ортақ жылдамдығын u деп алсақ болады. Осы жерден u тең болады m2 түбір астында 4Gl2 бөлінген m1 плюс m2-ге тең болды. Енді уақытын қалай табамыз? Бастапқы жылдамдығы, яғни u-ға тең, үдеуі бізде жаңа таптық, сонда уақыты бізде мынаған тең болады. Бұны t2 деп алсақ, сонда t2 тең болады u бөлінген a-ға. Сәйкесінше t2 менде тең болады u деген m2 түбір астында 4Gl2 бөлінген m1 плюс m2. Үдеу неге тең болды бізде? m1 минус m2g бөлінген m1 плюс m2. Мына жерден көріп тұрғанымыздай m1 плюс m2 не істейді? Қысқарып кетеді. И осы жерден t2-ның мәні шығады. t2 тең болады m2 түбір астында 4Gl2 бөлінген m1 минус m2g. Уақытын таптық, сонда жалпы уақыты менде тең болады. Жаңа t1 мен t2-ні қосамыз. Сонда жалпы t тең болады. t1 бізде түбір астында қанша болып еді? 4L2 бөлінген g, 4L2 бөлінген g, плюс m2 түбір астында 4Gl2 бөлінген m1 минус m2g-ға. Яғни осы уақыттан кейін ол не істейді? Екеуі де тоқтайды. Уақытын таптық, биіктігін таптық. Және қандай жағдайда екінші білікше жермен соқтығысқанға дейін тоқтап үлгеретіндігін табыңыз. Яғни бұл түсінікті. Бұл тек қана бір жағдайда болады, егер бірінші дене бізде екінші денеден ауыр болған кезде. Келесі есеп. Кедергілері бірдей R болатын 6 бірдей резисторлар бір-бірімен AMNB тетраэдрін құрайды. Тетраэдр деген білесіздер, кәдімгі пирамида сияқты, бірақ негізі үшбұрыш болып келеді. Суретте көрініп тұр. Но бізде негізі былай. Енді әр қабырғасы R-ға тең, бірдей кедергі. А және В арасына 12 вольт тұрақты кернеу беріледі. Кейін AN сымын кескеді, сол кезде өтетін ток 3 миллиамперге өзгереді. Бізге R кедергісін тауып. Бірінші, кеспей тұрған кездегі жалпы кедергіні тауып алайық. Яғни мына жерден көріп тұрғанымыздай, А нүктесінен шығатын ток бізде 3-ке бөлінеді. 1, 2, 3. Енді бұл жердің үшеуінде кедергілері бірдей болғандықтан, мынау нүкте, мына нүктеде потенциалдар бірдей болады. Сонда N мен M арасында потенциал бірдей болған кезде ол жерден ток өтпейді. Яғни біз мына аралықты алып тастасақ болады. Сонда менің жаңағы кедергілерді былай салсақ болады. Мынау А нүктесінен шығатын ток 3-ке бөлінеді. Бірінші, екінші және үшінші. Бірінші жоғар жағындағы А нүктесінен бірден қайда барады? В нүктесіне келеді. Мынау бізде В нүктесі. Жоғар жағына кедергі В нүктесіне келеді. Кейін А нүктесіне N нүктесіне барады. Мынау бізде N нүктесі деп алайық. Одан кейін ол қайда барады? В нүктесіне барады. Яғни мынау N нүктесі, мынау кейін В нүктесіне барды. Ал төмен жағында А нүктесі, кейін мынау М нүктесі, ол кейін не істейді? В нүктесіне барады. Сонда бізде мынандай эквивалентті схема шықты. Біз N мен M нүкте арасында кедергіні алып тастадық. Өйткені ол жерден ток өтпейді, себебі потенциалдар бірдей. Енді мынаның жалпы кедергісін тапсақ болады.
Көріп тұрғанымыздай, мына екі кедергі екеуі тізбекті жалғанған. Сонда бізде келесі схема былай шығады. Мынау бізде r-ға тең, асты мынау r, мынау r. Екеуі тізбекті жалғанғандықтан екеуін қосамыз. Сонда менде 2r болады. Оның астындағысы да екеуі тізбекті жалғанған, әрқайсының кедергісі r-ға тең. Сонда r плюс r, оның да жалпы кедергісі 2r болады. Сонда менде осындай 3 кедергі пайда болды. Үшеуі бір-біріне параллель жалғанған. Осының жалпы кедергісін табайық. Сонда 1 бөлінген жалпы кедергі тең болады 1 бөлінген r плюс 1 бөлінген 2r және 1 бөлінген 2r-ға тең. Енді ортақ бөлім барлығына 2, сол себепті мынаған 2 береміз. Сонда үстінде не болады? 4 болады, астында 2r. Сонда жалпы кедергі тең болады. Мұның керісінше төңкереміз. 2r үстіне өтеді, 4 астына өтеді. Сонда r бөлу 2 болады. Енді осыдан өтетін ток күшін, бастапқы ток күшін тапсақ болады. I1 тең болады. Бастапқы кернеу U0 болса, оны жалпы кедергі бөлеміз. Сонда U0 бөлінген R бөлу 2. Яғни 2 үстіне өтіп кетеді, 2 U0 бөлінген R болады. Бұл енді біз бірінші жағдайды қарастырдық. Екінші жағдай енді не істейді? AN сымын кесіп тастайды. Енді схема бізде қалай болады? А нүктесі, одан шығады ток, кейін 3-ке бөлінеді. Жоғар жағындағы сым бірден В нүктесіне барады, мынау бізде В нүктесіне қалайық. В нүктесі. Енді қарайық. А нүктесінен N нүктесіндегі сымды біз кесіп тастадық. Негізі мұнда былай болу керек еді. Мынау бізде N нүктесі. Одан кейін тағы бір кедергі. Так, астында дұрыстап салайын. Мынау бізде M нүктесі. Және екеуінің арасында тағы бір кедергі бар. Бұлай болады. Енді бізде А нүктесінен N нүктесіне арасындағы сымды кесіп тастайды. Мына жерді кесіп тастайды. Кесіп тастаған кезде енді ток қалай барады? Ток 2-ке бөлінеді. Біреу былай қарай, біреу былай қарай. Кейін мына жерге келген кезде ол қайттан 2-ке бөлінеді. Сонда қарайтын болсақ, бізде схема былай шығады. Схемасын қайттан салайын. Так, А нүктесінен ток 2-ге бөлінеді. Жоғар жағындағысы бірден В нүктесіне барады. А нүктесі, В нүктесі. Ал асты жағы бізде ток келеді, 2-ке бөлінеді. Жоғар жағында 2 кедергі бар. Кейін одан өтетін ток В нүктесіне барады, астында 1 кедергі. Осындай схема шықты. Енді көріп тұрғанымыздай, мына екеуі бізде тізбекті жалғанған. Екеуінің жалпы кедергі сонда не болады? 2R болады. Одан шығатын мына кедергі параллель болады. Сонда екеуінің жалпы кедергісін табайық. 1 бөлу R жалпы тең 1 бөлінген 2R плюс 1 бөлінген R-ға. Сонда мынаған 2 береміз. Сонда 3 бөлу 2R. Яғни жалпы кедергісі екеуінің 2R бөлінген 3 болады. Кейінгі схема енді қалай болады? Мына екеуінен шығатын А нүктесіне шығады. Кейін мына жерде кедергі. Мына екеуінен шығатын жалпы кедергі жаңа біз анықтадық. Сонда мынаның кедергісі R, мынаныкі жаңа тапқан жалпы кедергі 2R бөлінген 3, мынаның кедергісі R-ға тең. Енді мына екеуі бізде тізбекте жалғанған, екеуінің жалпы кедергісін табайық. Оны жай ғана қоса саламыз. R плюс 2R бөлінген 3 болады. Мынаған 3 береміз. Сонда 5R бөлу 3. Кейін бұдан шығатын кедергімен мынау R деген кедергі өзара параллель болады. Олардың жалпы кедергісін табайық. Сонда 1 бөлу жалпы кедергі тең болады 1 бөлінген R плюс 1 бөлінген 5R бөлу 3. 3 үстіне өтіп кетеді. Сонда мынаған 5 береміз. Сонда үстіне 5 плюс 3 8 бөлінген 5R.
Сонда алған кезде екінші жағдайда бізде жалпы кедергі мынаған тең болды. 5R бөлінген 8-ге. И бұдан өтетін ток күші I2 неге тең болады? U0 бөлінген 5R бөлу 8. Яғни 8U0 бөлінген 5R болды. Сонда токтың өзгерісі бізде неге тең болады? Дельта I дегеніміз. Бізде I1 қанша болды? Көрек. 2U0. Бізде 8U0. Яғни I2 минус I1-ге. I2-нің орнына қойайық. I2 деген 8U0 бөлінген 5R. I1 дегеніміз 2U0 бөлінген R. Керісінше екен. Бізде I1 I2-ден үлкен екен. Сол үшін мен мұнда керісінше I1 минус I2 деп аламын. I1 деген жаңа 2U0 бөлінген R минус 8U0 бөлінген 5R. Мынаған 5 береміз. Сонда үстінде 10-нан 8-ді азайтам 2 болады. 2U0 бөлінген 5R. Осы жерден R-ді тапсақ болады. Сонда R тең болады менде 2U0 бөлінген 5 дельта I. Енді орындарына апарып қойсақ болады. 2 көбейтілген U0 қанша менде? 12 бөлінген 12 бөлінген 5 көбейтілген 3, оның минус 3 дәрежесі. Калькулятормен есептейік. Үстінде 24. 12 мен 3-ті қысқартсақ болады. 4. 8, 8-ді 5-ке бөлім. 8 бөлінген 5. 1,6. И 1000-ға көтем. Сонда 1600 Ом шығады. Соның жауабы 1600 Ом. Келесі сеп. Экспериментатор санжыр өз бөлмесіне көрсеткіші 1,5 болатын шыныдан жасалған дөңес линза тауып алды. Бәрін есептің шартын оқымай қойын. Яғни бізде жәндек несін анықтайық? Фокус аралығын анықтайық. Формула берілген. Осы формулада екеуін бірдей болғандықтан екеуінде қисықтық радиусы R-ға тең, сәйкесінше фокус неге тең болады? Сонда 1 бөлінген F тең болады. Орнына қоямыз. N-нің орнына 1,5 минус 1. 1 бөлінген R плюс 1 бөлінген R. Екеуінде қисықтық радиусы бірдей. Сәйкесінше 1,5-нан 1-ді азайтам 0,5 көбейтілген 2 бөлінген R. Яғни мұнда 1 бөлінген R болып шығады. Сәйкесінше фокус аралығы бізде неге тең болады? Радиусқа, қисықтық радиусына тең болып шықты. Енді бізде мынандай жинағыш линза пайда болды. Бұның кескіні қай жерде пайда болады? Соны қарастырайық. Яғни бізде екі түрлі кескін шығуы мүмкін. Біріншісі бұл фокус аралығынан үлкен болған кезде, екіншісі фокус аралығынан аз болған кезде. Егер фокус, мысалы, бірінші жағдайда айталық, мына жерде тұр, дене осы жерде тұр. Сонда бұл оның арақашықтығы D1. Фокус аралығынан үлкен деп алайық. Сол кезде кескін қалай шығады бізде? Енді жинағыш линзадан өтетін кескінді былай саламыз. Бірінші біз параллель сәуле жібереміз. Кейін оң жағында да фокус аралығын белгілеп қояйын, F. Ол линзадан өткен соң сынапта қалай арқылы өтеді? Фокус арқылы өтеді. Қызыл түске өзгертіп жіберейін. Сынған соң фокус арқылы өтеді. Екіншісін біз қалай не істейміз? Центр арқылы жібереміз. Сонда екеуінің қиылысқан нүктесі, сонда бізде кескін мынандай болып шығады. Сол кездегі бұның линзадан қашықтығы, кескіннің қашықтығын F1 деп қояйын. Сол кезде енді оны қалай анықтаймыз? 1 бөлінген фокус аралығы 1 бөлу фокус аралығы тең болады 1 бөлінген D1 плюс 1 бөлінген F1. Бізге енді екі кескіннің қашықтығын табу керек.
Енді біз қазір линза арқылы қандай кескін пайда болғанын таптық. Енді бізде жаңағы линза екі жаңағы сферадан тұрады дедік. Яғни бұны енді біз линза емес, айна сияқты қарастыра аламыз. Яғни мынау бізде дөңес айна, мына жақта бізде дене тұр. Бұның кескіні қалай пайда болады? Айталық, мысалы, мына жердегі фокус аралық F болсын, мына жердегі фокус аралық F болсын. Және де бізде центрі болады дөңес айнаның, ол екі фокус аралығына тең болады, радиус. Яғни бірден жазайық, F тең болады бізде, ол радиустың несіне тең, жартысына тең болады. Яғни айналарда фокус аралығы ол радиустың жартысына тең болады. Енді не істейміз? Біз бірінші жаңағыдай параллель сәуле жібереміз. Оптикалық осьтің центріне параллель сәуле жібереміз. Ол не істейді? Шағылысады. Шағылысқан кезде шағылысқан сәуле не арқылы өтеді екен? Фокус арқылы өтеді. Екіншісі, біз енді не істейміз? Оның центріне не істейміз? Сәуле жібереміз. Центр деген фокус арқылы. Ол мынандай болады. Сонда кескін бізде мына жерде пайда болады. Екеуінің қиылысқан нүктесі бізге нені береді? Кескінді береді. Және де дөңес айнаның кескіні әрқашан бізде жалған болады. Жалған деген сөз айнаның екінші жағында болады. Бұның жаңағы кескінінде бағанағы форма сияқты табамыз. Яғни бір бөлінген фокус аралығы тең болады F' деп қойын. Өйткені бұның фокус аралығы басқаша. Бір бөлінген D1 плюс бір бөлінген F2. Енді бұл жерде қандай айырмашылық бар? Дөңес айнаның бізде әрқашан жалған кескін бергендіктен, оның кескіні бізде не болады? Теріс болады. Яғни мынау бізде минус болады, және мынау бізде минус болады. Фокус аралығында теріс, және де кескінде арақашықтығы теріс болады. Енді осы жерден табайық, фокус аралығының орнына мәнін апарып қойық. Сонда бір бөлінген R бөлу 2 тең болады. D1-ді сол жаққа өткізіп жіберейік. Минус 1 бөлу D1 тең болады 1 бөлу F2. Осы жерден 2 үстіне өтіп кетеді. Сонда 1 бөлінген F2 тең болады 2 бөлінген R плюс 1 бөлу D1. Мынаған R, мынаған D1 береміз. Сонда 2 D1 плюс R болады. Астында R D1 болады. Осы жерден F2-ның мәнін тапсақ болады. F2 тең болады. Сонда R D1 бөлінген 2 D1 плюс R-ға. Өзі фокус аралығын таптық. Фокус аралығы деп кешірім сұраймын. Яғни кескіннің жаңа айнадан қашықтығын таптық. Енді келесі мәселе, біз бағанағы бірінші жинағыш линзаны кескінін тауып алайық. Оны қалай таптық? Сонда 1 бөлінген F бізде R-ға тең болады. Минус 1 бөлу D1 тең болады 1 бөлінген F1. Осы жерден F1-ді тапсақ, R D1 бөлінген D1 минус R болады. F1-ді таптық. Енді екі кескіннің арақашықтығы неге тең болады? Бізде жаңағы жинағыш линза, оптикалық ось. Бірінші кескін мұнда болды, мынау бізде қашықтығы F2. Екінші кескін мұнда болды. Бұның қашықтығы F1. Сонда көріп тұрғанымызда екеуінің арақашықтығы қандай болады? L деп қояқ. Суреттен көріп тұрғанымызда ол F1 минус F2-ге тең. Сонда F1 деген R D1 бөлінген D1 минус R минус F2. F2-ні біз бағана тапқанбыз. R D1 2 D1 плюс R. R D1 бөлінген 2 D1 плюс R-ға. Осы жерден енді ортақ бөлім береміз. Мынаған 2 D1 плюс R береміз. Мынаған D1 минус R береміз. Сонда екеуінің арақашықтығы тең болады. Астында D1 минус R 2 D1 плюс R. Сонда R D1-ді жақшының сыртына шығарып жүрсек болады. 2 D1 плюс R минус D1 плюс R болады.
Так, сонда d1 2 d1 қысқарады. 2 d1-ден d1 десеміз d1 болады. Сонда үстінде r d1, сонда d1 плюс 2r болады. И бөлінген d1 минус r 2 d1 плюс r. Енді бұл жерде тағы бір нәрсені ескеру керек. Мен жаңа дене фокус аралығының алдында тұрды деп алдық. То есть фокус аралығынан үлкен деп алдық. Енді екінші жағдай болуы мүмкін, егер дене фокус аралығынан кіші арақашықтықта орналасса, оның кескіні қандай болады бізде? Жалған болады. Сәйкесінше, мынау бізде жинағыш линза, мынау бізде фокус аралығы, сонда егер дене мына жерде тұратын болса, оның кескіні қандай болады? Сынады, былай кетеді. Екіншісі бізде, яғни мынау былай кетеді. Екіншісі бізде центр арқылы өтеді. Яғни кескіні бір сөзбен айтқан кезде мына жағында пайда болады. Денені сол жағында пайда болады. Сол кезде бұл қашықтық дәл жаңағыдай анықтаймыз, f1. Сол кезде яғни қандай болады? 1 бөлінген минус 1 бөлінген f тең болады 1 бөлінген d1 и минус 1 бөлінген f1. Осы жерден f1-ді анықтаймыз. Сол кезде бұл жерде енді керісінше арақашықтық қандай болады? L тең болады. Енді айнаның кескіні оң жағында пайда болады, линзаның кескіні сол жағында пайда болады. Сол үшін бұл жерде f2 плюс f1 болады. f1 дәл бағанағыдай шығады. Сол себепті жауабы f2 плюс f1 болады. Мәнін орнына қоямыз, өзі мәні шығады. Енді осымен біздің видеомыз соңына жетті. Егер осы видео пайдалы болса, лайк басып, достарыңызбен бөлісіп, және кері байланыс беруді ұмытпаңыз. Рахмет, сау болыңыздар.